Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Күннің көзін етіп тұр. Біз мектепке барып істейміз мантуға. Екі мектепте. Кішкентай Нұрланға тастап кеттім, далаға шығады. Ауылда алып бара жатырмын. Қазір бақырып жылайды бұлар. Ешкім баласы жыламайды, менің балаларым ғана жылайды. Жүре ғой. Білмеймін, неге екенін, қолдан қорқады бұл балалар. Анда балалар отырады тыныш қана, қолдарын беріп. Көреміз енді қазір не болатынын. Айсан, көтерші басыңды. Кеттік, жүр, тез, тез. Жылама, жарай ма? Аха. Жылай кетті ғой, жай қолымды көреді да қоя береді, аха. Жарай ма? Аха дейсің да, қазір бақырасың ғой сен. О, күн күшті болып тұр. Күн шығып, қыс осылай өтіп кетсе екен. Бүгін қаңтардың соңғы күні. Ертең ақпан басталады. Ақпан тез өтсе екен дейміз, сосын ар жағында мартта кішкене малдар далаға шығады дейміз ғой. Бірақ мартта қазір көктем екенін ұмытып кеткен ғой, қыс болады мартта ылғи. Көреміз енді биыл қалай болатынын. Болдық. Балалар қайтып кетті, мен анализ тапсырдым, соны шығып қайтып барамыз. Машина жылап тұр мынау. Кет. Кет, басын істей ба? Кет жазын бар. Бас істемейді сиырдың. Машина жылап тұр өзі. Кет дегенде білмейтін сиыр екен. Барамын. Кет, ал бәрі машинаға барып тұр. Тамақтарын дайындап кеткен, сосын тамақтарын беріп, обедке дейінгі уақыт осылай өтеді өзі. Жылда, үш жылдың екеуі ғана алды ғой мантуды. Біреу алған жоқ. Жөтеліп жүрген, сосын алған жоқ. Қар жауып тұр. Көп болған қар жаумаған. Жауып тұр. Жел тұрмасын деп тілейміз енді қар жауса. Жел тұрса бітті, анау дөй не болады, боран болайын деп тұр. Ой, асқазандар ауырып тұр. Жаңа қорадан келіп жанталасып осында келдік қой. Қорамен екі ортада жүріп. Шаршайтын болдық осы. Балалар қайта Нұрланға түсе кеткен, Жаннұргелдіні. Ол да алады екен, мен оны алмайды деп тастап кетсем, ол 2 жаста екен ғой, ұмытып кеттім. Бірақ жөтеліп жүр сосын. Сол екеуі бар. Менің системам бар, Нұрланның системасы бар енді. Скоро соған барамыз енді. Айтпақшы, біздің ауылда медсестра жоқ. Қандай ауылда тұрасың дейтін шығарсың өзі. Магазин жоқ, медсестра жоқ, свет жоқ. 4 жылдық мектеп. Не істейсің, қайда бармайсың дейсің. Махаббат апарады Гавайға емес, бізге Қызылшыққа әкелді махаббат. Тәуба. Медсестра осы жерден. Ана жолы алдыңғы видеода түсіріп едім ғой. Айыр деген ауыл. Сол ауылда тұрады. Шақырғанда сол жақтан келеді. Не өзіміз барамыз. Система неге өзіміз барып тұрамыз ылғи. Вот, ауыл осындай. Кішігірім үш қатарлы ауылымыз бар. Тәуба. Давайте, жолдастар, келдім үйге. Әрбір қолдаған адамдарға рахмет. Сіздер комментарий жазған сайын мәз боламын ше. Алдында түсірсем бе екен, түсірмесем бе екен. Малда жүрген кімге қызық деуші едім. Көп адамдар қолдап жазып жатыр. Жарайсың деп. Сол қолдаған адамдар риза қылдырасыздар мені, рахмет. Сіздерге Алла разы болсын. Тек жақсылықпен қайтсын тілеген тілектеріңіз.